Ох, ё-моё, ұйқымнан тұрдым ау, ё-моё. Ой, шошыттың ғой адамды. Ой, мэр келді. Мэр келді ма не? Е, ебать, мэр келіпті ғой. Тұршы былай. Тұрдым, тұрдым. Мен айфон балқонбайын. Ой, жаңбыр ма не? Қойды. Мынау ғой, оның да үй жоқ еді ғой онда. Е, бана. Қой, мынаны киіп алайықшы. Қай жерге барамыз? Ебать, мынау не? Е, бұл үй сатылады. Көрсем бола ма? Көріңіз, көріңіз. Ебать. Мынаның үйі деген жынды екен ғой. Олар не ноутбугын. Мен машина үшін не үшін бар ғой? Ё-ма. Мынаның ішінде календарь бар. Епа, пульт, ақша. Гитарасын алып кетейік па? Компьютер бар екен, қосып көрейік. Ойбай. Пабг деген ғой, пабг ойнайтын. Ойбай, достарыммен амандаспаппын. Соның үшін, достар, сіздермен болған Аян қош келдіңіздер. Біз қазір аудағы өмірді жалғастырып құрақтық ма? Тек қояйық. Короче, достар, сіздермен болған достар, сіздермен болған Аян Кизі арнасына қош келдіңіздер. Біз қазір Майнкрафтта алдағы өмірді түсіретін боламыз. Құрметті лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. И подписаться деген кнопканы әрине ұмытып жүрмеңіздер. Ал біз видеомызға кеттік. Мен мына үй сатылық дейді, мына үй маған ұнады, күшті, алып алу керек. Қазір үйдің іші күшті екен, ұнады. О, пиццаға ішіп екен. Бір пиццасын ала салайық, тұтынған боламыз. Ойбай. Ух, дәмді. О, душың әшейін бар. Айна. Нормально. Күшті. Календарь мынаға шейін бар. Сағаты бар екен. Холодильникте несі бар екен. Не, мынау тамаққа да оп, бір екі пиццасын алып кетейік. Үш пиццасын алып қалайықшы бәрібір. Мына ноутбук бар. Ноутбугым затым жоқ. Қанша миллион? Қанша миллион бұл? Бұл 13 миллион. 13 миллион. Қымбат емес па? Енді өзіңізге қарай ғой. Не мынау? Немене бөлі мынау? Не мынау? Не мынау? Құрсын. Осы үйдікі ғой, мен қоя саламын. Қоя саламын бір жерге. Е, қоя саламын. Мен қоя саламын. Бопты, көрейін енді алып. Машинасы тегін ғой, е? Тегін ғой, тегін. Тұршы былай. Ой, қайсың тұр. Кілті бар ма? Кілті. Кілті бар екен. Айдап көрсем бола ма? Болады, болады. И? Нормально ма? Алып көру керек. Осы жақта тұра берсін. Не тұра берсін? Өзіңіздің басыңыз болады. Е, бола шыған. Мен кеттім, қорқып білейін. Ішіндегі заттар да тегін ғой. Е, олар да тегін. О, күшті екен. Алам. Мен достар, мыналар үй сатамын дейді. Тап-таза осыны алып алса болады. Кредит шығады екен ба бастан? Кредит алса болған. Ема, мен фермам бар ма менің өзі? Бір ферма бар деп еді, әлде жоқ қой. Мынаны шығып бір жаман ғой. Үй, тұршы былай. Ал дәл тұр неге? Огород бар екен ба? Оп, секіреміз. Секіріп айналдырамыз. Ой, хоп, хоп. О, не екен? Ой, изумруд. Мына менің заттарым айтпақшы. Кешегі заттар ғой. Қалаға барып келу керек еді қазір. Оп, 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 оп. О, кредит шығып сияқты ғой что-то. Оп, оп, оп. Секіремін. Ой, ой, Кредит чаттым, оп, оп, көрейік. Көрейік қазір. 13 миллион шықты, ура. Міне 13 миллион шықты. О, рахмет. Енді ана бір үйге қояйық қой. Өзім алып кетемін. Иә. Достар, алдым ау, өтір, алдым ау. Үйді ала беретін болдым, рақат болды, енді кеттім, ала берейін. Ебать, бүгін дым істеген жоқпыз. Қалықпайды. Мен кішкене тұра тұрыңызшы, телефон шыққылап. Ой, жарайды, бәрі телефон. Уф, үйімді алдым, ес. Уф, жақсы болды ғой. Құжатын қашан бересіз? Құжатын ертең берем. Ертең. Болды. Болды ғой, ебо. Пиццаны жеп алайын бәрі. Бәрі де Мә. Бектершмен кола дегенді. Мә. Жақсы болды. Еба, күшті болды ғой мына үй. Енді арман жоқ мына үйде. Уа. Жата тұрайын. Айтпақшы, видеоны аяқтайтын кез келді. Сіздермен болған достар, сіздермен болған Аян қызы арнасына қош келдіңіздер. Енді біз видеомызды аяқтаймыз. Сау болыңыздар. Лайк басып, комментарий жазып, подписацияны қызыл кнопканы сұр қылып тастайық. Ал біз видеомызды аяқтайтын боламыз. Сау болыңыздар.